Бұл Нұротан партиясының мерейтойлық съезі, елдің ең басты саяси күші 20-шы отырысқа орасан жетістіктермен келді. Осы жылдардың ішінде партия ішкі тұрақтылықтың тірегі болып, халықтың әл-ауқатын артуы жолында таянбай жұмыс істеді. Мұның бәрі партияның ел болашағына сенімі берік азаматтарды біріктірудің арқасында ғана мүмкін болды. Біз ұзақ және қиын жолды жүріп өттік. Біртұтас қазақстандық ұлттың қалыптасуы осы сапарымыздың үлкен жетістігі болып салынады. Келер жыл ел үшін маңызды даталарға толы. Алдымен сайлау, тәуелсіздікке 30 жыл. Осы аралықта атқарылған ауқымды әрістің басында Нұр Отан партиясы тұр. Нұр Отан 20 жыл көш бастап келеді. Біз жұртшылықтың мұң-мұқтажын түсініп мәселесін шештік. Көшбасшылықтың сыры да осында жатыр. Біз нақты істер партиясы екенін дәлелдедік. Пандемия кезінде менің бастамаммен құрылған біргеміз қоры 33 миллиард теңге қаржы бөліп, 2 миллионнан астам адамға көмек көрсетті. Партия үшін қарапайым халықтың мүддесі ең бірінші орында тұрады. Біз әр облыстың қаланың ауданының мәселелерін шешетін 216 өңірлік жаңа сайлауалды бағдарлама қабылдадық. Мұндай еш уақытта болған жоқ. Партия негізгі үш қағидаға сүйенеді: жауапкершілік, жұдырықтай жұмылу, ортақ мұрат мақсаттарға адалдық. Алдағы уақытта да осы бағыттан таймайды. 5 жылға түзген жоспары сан салалы. Бірақ пандемия жаһандық өзгеріс жасады. Белгісіздік басым. Әлемдік экономика ондаған жылдарға кері кетті. Ендігі міндет осыған дейінгі өсім үдерісін қалпына келтіру. Нам необходимо предложить стране новую парадигму развития. Біз елге жаңа даму парадигмасын ұсынуымыз керек. Бұл жерде биліктің барлық тармақтары бірігуі тиіс. Президент, үкімет және заң шығарушы органдар. Сондықтан алдағы сайлаудың қоғам үшін маңызы зор. Әлеуметтік экономикалық саясатта билік нарық тәсілдерін басшылыққа алады. Бұл ретте дамыған елдер халықтың сапалы өмір сүруін қамтамасыз етеді. Біздің үкіметте осы мақсатқа жетуге талпынуы тиіс. Мұндағы екпін жеке секторды қолдау, азаматтар алдында әлеуметтік міндеттерді орындау. Бұл тұрғыда президент қаржыны және жәрдемақыны оңды-солды таратуды тоқтатуды тапсырды. Әлеуметтік көмек шын мәнінде мұқтаж адамдарға берілуі тиіс. Тұрақты күтімге мұқтаж және жеке көмекші қызметін пайдаланбайтын бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі азаматтардың барлығына қосымша әлеуметтік қолдау көрсетіледі. Осыған орай берілетін арнаулы жәрдемақы ең төменгі күнкөріс деңгейінің 1-4 есе көбейтілген мөлшеріне тең болады. Алдағы 5 жыл ішінде әлеуметтік төлемдерді жыл сайын индексациялау үшін 3 триллион теңгеден астам қаржы бөлінеді. Зейнетақы жыл сайын өседі. Ол инфляция деңгейіне 2% қосу арқылы жүзеге асады. Шәкіртақы 2 есе, магистранттар мен докторанттарға берілетін ай сайынғы төлем 1,5 есе артады. 5 жылда білім грантының саны 50%-ға көбейеді. Мұғалімдердің айлығы 2 есе, ал дәрігерлердің жалақысы 2023 жылға қарай 2,5 есе өседі. 5 жыл ішінде колледждер мен жоғары оқу орындары инклюзивті білім беру жүйесімен толық қамтылады. Сонымен қатар мектепке дейінгі барлық мекемелер мен мектептерде бұл көрсеткішті кезең-кезеңмен 70%-ға дейін жеткіземіз. Біз тек әлеуметтік көмекке мұқтаж жандарға ғана емес, халықтың өзге де топтарына қолдау көрсетеміз. Ел бесігі ауыл. Сол бесіктің тербелуіне теңдей жағдай жасалуы тиіс. Президент 3,5 мыңнан астам ауыл жаңартылатынын айтты. Барлық қала мен ауыл таза ауыз сумен қамтылады. 250-ге жуық елді мекенге газ тартылады. Шағын қалалар мен ауылдардағы 5 мыңнан астам мектеп жаңарады. Апатты және 3 ауысымдық мектептердің мәселесін шешу үшін 800 жаңа мектеп салынады. Девиз: біз біргеміз. Біз біргеміз ұраны қазақстандық патриотизмнің формуласына айналды. Пандемияның ең қиын кезеңінде шын мәнінде бірге болдық. Партия мен оның белсенділері халықты біріктіруде өлшеусіз рөл атқарды. Нұр Отан нақты істердің партиясы екенін сөзбен емес, іспен дәлелдеді. Сонымен алда маңызды саяси науқан. Бүгінгі отырыста додаға Нұр Отанның атынан қатысатын партиялық тізім бекіді. 126 кандидаттан тұрады. Олардың 77-сі партияшілік праймериз қорытындысы. 49 адам орталық партиялық квота бойынша анықталған. Жалпы тізімде мәжілістің қазіргі қызметтегі депутаттары 20%-тен аспайды. Есесіне тізімнің 1/3 әйелдер. Орташа жас бұрынғылармен салыстырғанда 4 жылға төмен, яғни 48 жас. Кесек-кесек бағыттардан тұратын бұл құжат іске асыруға ыңғайлы, барлық шығындары есептелген нақты бағдар.
маңыздысы қарапайым азаматтарды мемлекет деңгейіндегі шешім қабылдауға және оларды жүзеге асыруға араластыру көзделген. Партия бағдарламасында жеке несиел, шағын несиелерді көбейтуге, салық сандарын қысқарту, салық төлеуде, кәсіпкерлер қызметін реттеуде жаңа үдісті цифрлық технологиялардың енгізетін туралы ұсыныстар айтылды. Мұның бәрі елдегі шағын орта бизнестің одан әрі дамуына, яғни ұлттық экономиканың күшеюіне сөзсіз мүмкіндік беретіні бар. Сайлау ашық, әділ және заңды өтуі тиіс. Президент ол үшін барлық жағдай жасалатынын айтты. Мен мемлекет басшысы ретінде мұны жіті қадағалаймын. Осыған орай орталық сайлау комиссиясына және бас прокуратураға нақты тапсырма бердім. Барша сайлаушыларды азаматтық белсенділік танытып, сайлауға қатысуға шақырамын. Бүгін жарияланып отырған Нұр Отан партиясының бағдарламасы қаржылық, адами және басқа да ресурстармен қамтамасыз етілген. Бұл бұрыннан қолға алынған реформалардың заңды жалғасы. Президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев сайлау алды бағдарламаның негізгі бағыттарына тоқталды. Біз оны толық жүзеге асыруымыз керек. Бағдарламаны орындау арқылы қиындықтарды еңсеріп қана қоймай, еліміздің табысты дамуын қамтамасыз етуге жол ашуымыз керек. Ал республикалық сайлауалды штабтың жетекшісі ретінде партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбектің кандидатурасы ұсынылды. Елдің рухын, әл-ауқатын арттыру, егемендікті баянды ету оңайға соққан жоқ. Аға буынның табандылығы, халқымыздың шыдамдылығы, сенімі және елдің бірлігі арқасында осы күнге жеттік. Сол бірлікті сақтамасақ, біз тәуелсіздікті сақтай алмаймыз. Мұның бәрін бағалай білмесек, елдігімізге сын, тәуелсіз Қазақстанның іргетасын қалаған, оны 30 жыл басқарған адам ретінде айтарым, мен үшін еліміздің еңселі ертегінен артық арман да, құндылық та жоқ.